Мерекеге орайластырылған әскери шеру көк тарландары телехикаясына енеді. Былтыр қыркүйек айында көрерменге жол тартқан әскери туындының бірінші кезеңі биылғы жылдың наурыз айында аяқталған еді. Енді 19 мамырдан бастап көк тарландарының екінші кезеңінің түсірілімі басталады. Бүгін сол екінші кезеңінің төртінші сериясы әскери шерумен өрілді. Қазақ елі монументінің алдында 3 күн бойы сериал түсірген азаматтар осылар. Бұл жігіттер көк тарландары телехикаясының негізгі ұжымы. Камераға түсіреді, монтаждайды, қысқасы өнім сапалы болуға күш салады. Ербол Игісінов әскери адам. Бүгінгі парадта түсірілген кадрлар осы адамның кеңесімен іске асты. Бүгінгі парад бір серия болып көрсетіледі. Негізі жалпы 18 серия болады, екінші кезең. Соның бір сериясы осы парадқа арналған. Енді осы серияның желісіне тоқталсақ, Талғат пен Ғалымжан есімді екі жігіт Қапшағайдан әскери шеруге қосымша күш ретінде қатысуға келеді. Олар шеруді тамашалап отырғанда тілші қыз келіп сұхбат беруді өтінеді. Сол тұста Ғалымжанның қарлығашқа көңілі ауады. Сөйтіп екеуі танысып дос болады. Тогда они были как актерлер сол бірінші кезеңдегі жігіттер. Ол кезде олар мерзімді қызметте болса, екінші кезеңде келісім шарт қызметкері. Ал сериалдағы негізгі видеоларды, яғни шеруді біз 3 күн бойы екі камерамен асықпай, аптықпай түсіріп шықтық. Ешқандай қиындық туындаған жоқ. Әр нүктеден сапалы бейнелерді алдық. Сол бейнедегі Ғалымжан мен Қарлығаш 4-ші серияда танысып табысады. Сөйтіп өзге серияларында үйленеді. Ал бүгінгі әскери шеру екі жастың қосылуына сеп болды. Көк тарландары телехикаясының екінші кезеңін арнамыздан қыркүйек қазан айларында көре аласыздар. Сәкен Сейітханұлы, Мақсат Тәстенбеков, Қазақстан ұлттық арнасы.